Пластик қақпақтарды жинап, жақсылық жаса. Петропавлда жаңа экологиялық әрі қайырымдылық акция өтіп жатыр. Шикзат қала бойынша 7 бірдей орында қабылданады. Алайда шахар тұрғындары игі жобаға қатысуда аса белсенділік танытып жатқан сыңайлы. Бүгінге дейін қанша келі қақпақ жиналды және түскен ақша қайда жұмсалмақ? Бұл жөнде тілшіміз Саят Ермек хабардар. Дариға Мухамедьянова 11-ші сыныпта оқиды. Экологиялық акция жайлы бойжеткен мен оның сыныптастарын остазы құлағдар етіпті. Оқушылар ақылдасып, игі шасауды шешкен. Олар бір келден артық пластик қақпақтарды жинаған, бүгін оларды қабылдап пунктіне әкеліп отыр. Акция жайлы естіген соң оған бірден қатысуды шештік. Өйткені пластиктің шіруіне 450-ден 1000 жылға дейін уақыт керек. Бұл материал экологияға зиянды. Мұның бәрі бізге сабақтарда айтылады. Сондықтан алдағы уақытта да қақпақтарды жинап осында әкеліп тұратын боламыз. Пластикті кәдеге жаратуға бағытталған бұл акция волонтерлік жоба. Петропавлда ол 42-тің басында қолға алынған. Алайда 2 ай ішінде қақпақтардың небәрі 8 келісі жиналыпты. Аз болса да бастаманың бар екені игістің басы қасында жүргендерді қуантады. Шикізат жергілікті қайта өңдеуші кәсіпорындарға өткізіледі. Түскен ақшаның барлығы қайырымдылыққа жұмсалмақ. Идея создания такого проекта. Ресейде мейірімді қақпақтар атты қайырымдылық жобасы кең таралуда. Бұл акцияны оның баламасы деуге болады. Шахарымыз кішкентай болғандықтан шикізат әкеліп жатқандар аз. Сондықтан түсіп жатқан қаржы көлемі де көп емес. Алайда көп кешікпей петропавлдықтар белсенділік таныта бастайды деп сенемін. Пластик қақпақтар Вторсерьез және Радуга серіктестіктерінің нүктелерінде қабылданады. Мұндай қабылдау нысандарының саны Петропавлда 7. Қақпақтардың бір келісі үшін 40 теңге төленеді. Жиналған қаражат қаладағы қожайындары тастап кеткен үй жануарлары паналайтын орынға аударылады. Ойым үшін бұл аз да болса көмек. Экологиялық әрі қайырымдылық жоба жайлы толық ақпаратты әлеуметтік желілерде пластик ва блага хэштегі арқылы білуге болады. Саят Ермек, Абай Әлжанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.